далада хар. Хабарласым алмадым, түсінмеді жаурадым далада хар. Қолында енеймісің, кім кінәлі деймісің, менде де бар. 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 Далада хар. Көп болдығы көт көлі қалың ер шақ бері далада хар. Қолында енеймісің, кім кінәлі деймісің, менде де бар. Менде де бар, менде де бар. Аламысың жылыта, алмағансың ұмыта. Келдім, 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 келдім. Мен де келдім. Сен біліктерін бағдарламасын түсірілім тобымен осы ортаға келген жайымыз бар. Жігіттер бүгін далада қар әніне бейнебаян түсіріп жатыр екен. Жалпы меломеннің қай әнін алсақ та нашар жоқ. Тыңдай білер, құлақ ұға білер, жүрек қажет. Биылғы жыл оларға оңай болмады дегенмен жылды олар сәтті қорытындылап жатыр. Сен маған ренжіген шақта білемін. Ғабит, бүгін біз сіздердің клип түсіріп жатқан шақтарыңызға куә болдық. Табиғат аясында далада қар деген әнді таңдапсыздар. Шын мәнінде далада қар, жалпы қармен байланысты қандай оқиға еске түседі? Ауылдық аймақта тәжеге отын жарып көмектескен, рахмет, немесе қар тасыған сондай бір. Енді қармен байланысты. Енді әр мезгіл өз уақытымен болған күшті. Сағынасың, жазда қысты сағынасың, қыста жазды сағынасың. Енді өз басым негіз жазды мезгілін қатынатам. Бітпесе екен деп. Дегенмен, мысалы, есін алында қар тазалаған, ауылдың бір балалық шағы ыстық қой. Қазіргілерде балалық шағы жоқ дейді, оларда тек смартфон бар дейді. Оларда ертең смартфондар өскеннен кейін де. Қазіргі біздің кезде смартфон бар еді, қазіргі заман деп айтатын кез келетін шығар. Иә, соны мен де ойлап қоямын. Енді біздің уақытта балалық кезінде қар күредік, істің алдында мұзбен сырғанадық. Енді мен Шымкентте қалада өстім көбіне, бірақ ауылға барған кезімде көп болмайтын, көбіне жазда болатын. Қыстың күндері аз уақыт қана болатын ауылға барсақ, ауылда. Ақтөбе деген қыр барды, сол жерден сырғана. Маған сол қатты қызық болады. Шіркіні. Кейбір андай сарайлардың арт жағы кішкене төмендеу болады, пәс болады. Сол жерге қар жинайды, ұзын сырғаны қылып қойды. Соған баруға асығып. Сосын сазды жерлер, саз дейді жаңа майда шөп бар ғой, газон. Ол жерлер коньки тебетін, мұзға айналады. Мұз алаңы болады. Сол жерлерде болатынбыз көбіне. Енді қар күшті ғой. Енді мынау қар жақсы ғой деймін. Болмаса несі жақсы деп па? Қар жаумайтын аймақтар қазір қызығып қарап отырған шығар. Ғабит жаңа айтып жатады, өскеніңді қаламайтын бар, өшкеніңді қаламайтын бар деп. Сіздердің өскендеріңізді қалайтын кімдер, өшкендеріңізді қалайтын кімдер деп сұрау әрине ауыр. Дегенмен тілеулестерді танитын шығарсыздар. Кейде өзге ниеттілердің пікірлерін көңілдеріңізге алып қалатын кездер бола ма? Осы үшеу не бітіріп жүр деп айтып жатқан кездерге куә болып көрдіңіздер ма? Мысалы бұрын төртеуі төбеде келеді деп, енді үшеу қазір сөзге куә болған жоқпын, бірақ көздерінен, іс-қимылдарынан, басқа біреумен әңгімелесіп отқан кезде осындай деп бізді нұсқап айтып жатқандарынан байқадым. Бірақ дәл меломен тобын нұсқағанын емес, сол бағытта жүргендерде кіреміз ғой. Сол кездерде байқаған кездер болды. Әрине, ол кезде кішкене болса да ауырды, бірақ мен қуанам. Өйткен адам бойын тіктейді. Білім алуға тырсасың, ұмтыласың. Бір адамға болса да жағуға тырсасың. Енді мүлдем бүкіліне жағу өзіңізде білесіз. Мүмкін емес. Мүмкін емес дегенде. Ел басында жамандайтын адам бар, дін басында мақтайтын адам бар. Сол сияқты ол мүмкін емес. Бірақ біз сол әрқайсысына тырысуымыз керек та. Әрқайсысына ұнауға тырысуымыз керек. Сондықтан ол нәрсе маған ұнайды. Және де мен өзімнің қасымдағы конкуренция дейді ғой, бақталас. Сол дамыған ұнайды маған. Сол бізден озғаны ұнайды. Ол қатты адамды жігерлендіреді, ол дамытады.
қазір кім болып тұр? Сол процесс қатты жүру үстінде қазір Қазақстанда. Қазақ елінде, қазақ эстрадасында қатты дамып, енді қатты жарысып жатыр бір-бірімен. Осы нәрсе маған ұнайды. Меломен кіммен жарысып жатыр? Кім жұмыс істеп, кім алда жүр, сонымен жарыса береді. Бәрімен. Енді жарысып жатыр деп айтуға болмайды шығар. Бірақ жарыспаймыз. Солай. Соның тағы да басқа бағытын. Үздіктің қатарына деп айтайықшы, осылай әдем. Солай күшті екен. Бірақ маған осы нәрсе қатты ұнайды. Дамыған. Және де менің қасымдағы бақталасымнан озып, анан қалып кеткенін қаламаймын. Мен қайтадан оны шығарып, алға итеріп жіберіп, қайтадан соған жүгіріп жетіп алуға тырысам. Егер жетіп алсам, оны қайтадан жоғары шығаруға. Осы нәрсе ұнайды маған. Өйткені ол қалай айтсақ болады, оның жеңіске жеткені қазақтың жеңіске жеткені емес пе? Әрине. Қасымыздағы көршілес мемлекеттер неге қызығып қарамасқа? Қараңыз, қандай хит әндер шығып жатыр. Біздегі хит әндер шығып жатқанын бәрін қырғыз бауырларымыз көшіріп атыр, өздеріне кавер қып жазып атыр, Өзбекстанда жазып атыр. Қандай керемет, қытайлықтар жазыпты, мен осылай естідім, түріктер жазыпты. Тамаша. Қандай тамаша, бұл жетістік қой. Қазақ елін олар дамытады, қайықты. Ой, қазақтарды нұрлапты дегеннің өзі. Қандай бізге мақтаныш. Әрине, тамаша. Бұрынғы, енді сіздер дінді жақсы ұстанған, салтымызды жақсы дәріптеп жүрген жігіттер санатынансыздар. Бұрынғы кезде қызға қыда түсіп барған кезде діні қандай, тілі қандай, намаз оқиым екен деп сұрайды екен дейді. Қазіргі кезде жұмысы қандай, жалақысы қандай деп сұрайды дейді. Сіздер қыда түсіп барған кезде қайын жұрттарыңыз сіздерді қалай қабылдады? Әнші күйеу ала керек емес деген естіген жоқсыздар ма әйтеуір? Қазіргі оны баяғы кезде айтқан. Иә. Жаңағы біздің көкеміздің бір күшті әңгімесі бар. Әншілер болып барғанбыз ғой дейді, бәрі халық әртісі дейді, түгел дейді. Мәдениет қайраткерлері. Үлкен әжеміз отырса керек. Қонақты отырған, төрде отырған, қонақ болып дастарханда отырған сөйтсе, мектептен баласы келіпті. Ойыннан келген ғой. Кішкентай немересі. Қайдан келдің деген ғой. Әже достарым үйінен келе жатырмын ойнап десе. Көп ойнай берме, сабағы айтпесе, мына әртістер сияқты қан қосылып жүресің деп айтады дейді. Енді сондай кез болғанда енді баяғы кісілер біздің алдымыздағы әке шешеміздің уақытында солай есептеген, ой солда мамандық болып па әртіс деген деп жақтырмаған нелер болған. Енді оның да бір жанды жерлері бар шығар, келісетін жерлері бар шығар. Өйткені қалай айтсам болады, енді бұл жерде кішкене контраст бар, біздің келісетін жерлері бар. Енді руханияттан кішкене руханиятты беретін де негізі өнер жағымен де беруге болады ғой, сол жақтан кішкене шөлдеп қалады деп ойлай ма. Дін жағынан кішкене қарсылықтар жерлер бар, кейбір нелерін. Ал енді қазіргі заманда керісінше әнші, әртіс, жалпы мына интернет заманы шулап келген атақ, жалпы атақ деген нәрсені қатты қарайды. Баяғыға қарағанда. Мен солай өзім көрем солай. Бір кісілер айтқан екен, атақ деген ақымақтардың әшекейі деп. Оған қалай қарайсыз? Атақ деген ақымақтардың әшекейі дегенге келіспей? Енді атақ лайықты беріліп жатыр ма өздеріңіз қалай ойлайсыз? Қазақтан жалпы сөз артылмаған ғой. Барлығына сөз бар, барлығына. Сөзге барлығына жауап та бар. Енді бәрін қазақ айтқан. Бәрін қазақ екі ауыз сөзбен түйін деген да. Енді келісетін жерлері бар, келіспейтін де жерлері бар. Бір атақты бір ән, біреуді мысал келтіре салайыншы, бір атақты рокер болған, рок әншісі болған да Еуропада. Атын қазір ұмытып тұрмын. Сол қазір мықты діндар, мықты ислами ән айтады. Сол ислам дінін қабылдадым деген кезде артынан 1.5 150 000 немесе 1.5 миллион адам ислам дінін қабылдаған. Машалла. Бұл септігі. Бұл жерде әрине жаратқанның қалауы. Алланың қалауы, әуелі Алла. Одан кейін сол адамдар септік қылып жібереді ғой. Сол кезде сол атақты адамдар септік қылады да жақсы нәрсеге. Бірақ жаңағы сөзіңізді бір қайталап жіберіңізші. Ақымақтың әшекейі ма? Атақ. Ақымақтың әшекейі. Ауыл енді
керісінше атақты болып, шешінуді дәріптеп жүргендерге айтуға жарасып келді. Кішкене еркекті нәзік қып көрсету, осы нәрсе атақты, атақтың, ақымақтың, атақ ақымақтың әшекей деген келетті. Ал енді Мұхаммед Али, өзіңіз ойлаңызшы. Атақты ол лақтырып жүрген ғой керек болса. Әрине, қабылдайды. Бір қара нәсілдерде бір жаңағы түнгі клуб бар, ресторанға кіргізбей қойған ғой, бұл жерде тек ақтар отырады деген сияқты бөлгенде. Сол кезде мен олимпиада чемпионымын дейді да, медалім бар да. Медалін алған, лақтырып жүрген көлге маған бұндай атақтың керегі жоқ. Сол атақты адам артынан қандай, кеше қайтыс болған кезде жаназасында Түркияның президенті жүр, әлем мұсылмандарының президенттері жүр. Мына атақ. Атақ керек болса. Бұл атақ керек. Оның артынан қаншама адамды, кәпірлерді, мысалы, тартты, исламға, ислам дінін қабылдаған адамдар болды да. Сондықтан. Жаназа дегеннен шығады. Батырхан Шүкенов ағамыз дүниеден өткеннен кейін біршама алдыңғы буын өнер өкілдері қайтыс болудың күнін ойлаудан қорқып қалды. Біздің жаназамызда осынша жанкүйер жиналар ма екен? Батырхан өлгеннен кейін бізге өлу ұят болып қалды деген сияқты әңгіме жүрді, естіген шығарсыз. Естіген жоқпын. Өте қате пікір. Оны Алла біледі. Ибн Саид ибн Муаз деген сахаба болған. Кешегіні оқыдым. 30 жасында ислам дінін қабылдаған, 36 жасында қайтыс болды. Жаназасында 70 мың періште қатысты дейді. Оны бәлкім осылай шыққан әңгімені әртіс дейміз ба, әртіс мақ дейміз ба, есімеге жар. Сондықтан білім бәрімізге керек. Жаназада негізі естігенім 40 мұсылман тұрса ол адамға жәннет уәжіп болады деген естігенім. 40 намазхан демеген, 40 мұсылман жаназасына қатысса, ол адам жұмаққа кіруіне өте үлкен себеп бар да, байтқанда. Енді бәрін кесіп айта алмаймыз, өзінің мамандары бар, діндар ағаларымыз бар, өзіміздің білген тоқығанымызды әрине айтуға дәріптеуге әрқашанда дайынбыз. Өз көлеңкесінен қорқатын ағаларымыз сияқты емес біз. Кейбір жерлерге барсаң намазхана жабық тұрады, сол нәрселерге қатты қарсымын. Кейбір жерлерде тіпті намазхана жоқ. Оны бақылап жүрген ешкім жоқ. Деп мұшақ кетсе, иә. Оны кіммен қорқып жүргенін кейбір ағаларымызға таңым бар шын айтсам. Қазір енді діннің ағымы көп, содан сақтанатын түрлер шығады. Енді шашал десе бас алуға болмайды ғой. Оның орны бөлек қой. Енді жаңа жыл келе жатыр. Далада қар деген әнге жаңағы жанып сөнетін шамдар бола ма, шырша бола ма деп сұрай қалып едім. Жоқ деп бірден кесіп айтты. Кім? Сіздердің админдеріңіз. Содан кейін түсіндім. Иә, айтпақшы, бірнеше жыл бұрын есімде меламен жаңа жылды тойламаймыз деп айтқан сияқты едіңіздер. Сол пікірлеріңіз өзгерді ма, әлде де сол қағидадасыздар ма? Негізі тойламаймыз жаңа жыл мерекесін. Бірақ Григориан күнтізбесі бойынша келетін 2018 жыл құтты болсын деп айтамыз. Сәкен ағам айтқандай, енді әрине біздің мереке, біздің жаңа жыл Наурызда. Біздегі бар болғаны әрине халықпен бірге тілек айтып, шырша айналып кетуі жоқ қой. От шашу деген нәрселерге әрине мүлдем қарсымыз. Керек болатын болса аспанға қарап ештеңе атуға да, садақ атуға да болмайды. Енді былай қарап тұрсаңыз, Алланың жаратқан шыршасын кесет та. Сол нәрселерге кішкене қынжылтатын нәрселер бар. Ол кезде қаншама ағаларымыз айтқандай, ауруханаға қанша адам түседі. Жарақат алады. Қанша адам жарақат алады. Қанша адам енді құдай сақтасын өмірден өтетін де кездер болады ол кезде. Алла сақтасын. Қаншама адам ішімдікке салынады. Ол бәрібір сол уақыттағы нәрсе. Ешкім ол уақытта қымыз ішеді демейді, қымыздың уақыты да емес. Қымыздың уақыты Наурыз, сәуір, мамыр айы. Өзіміздің Наурызда ішуге болады да, сол сусындарды өзіміздің ұлттық. Сол себепті, ал енді әрине көштен қалып бөлек үй ішінен, отау ішінен үйтікпе дейді қазақ. Бөлектеніп, немесе басқа ағымдар сияқты. Харам-харам деген түгімізде жоқ, онда тұрған қатты ештеңе де жоқ. Елбасымыздың құттықтауын тыңдаймыз. Дастарханымыз жайлы, үйге келген қонақты күтіп,
сонымен бірге өздеріңіз көріп жүргенде басқа да бағдарламаларға жаңа жылдық түсірілімдерде жүреміз. Тілек айтамыз, тілектің несі жаман. Әрине. Ол жерде ол жай себеп ретінде қолданамыз жаңа жыл. Ол тілек айтуға, бір-бірімізге мақтау айтуға, бір-бірімізге жақсылық тілеуге себеп уақыт деуге болады. Тамаша, мынау сыйлық беру. Басқа сыйлық беру дейсіз бе? Иә. Сыйлық беру сыйластық тарттырады. Мысалы, балапандарыңызға өзіміздің бала кезімізде болды ғой, тақпақ айтып, кейінген Аяз атадан сыйлық алатын кездер. Қазір сол дәуренді бүлдіршіндер көрмей қалмай ма деген ой ғой менікі. Бүлдіршіндер керісінше басқа дүние көрсін ба? Былай айтуға болады. Менің ойым. Баяғыда біз мектепте оқып жүрген кезде сол кезде ғана сыйлық алатынбыз да. Жылынан бірақ ретті. Қазір апта сайын, күн сайын, ай сайын дініміз, руханиятымыз дамыған сайын біз түсіне бастадық. Абай атаның күшті сөзі бар. Сыйлық сыйлап жарысыңдар дейді да. Қандай керемет сөз. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисі. Сыйлық беріп, қастықты жаңағы көре алмаушылықты жойып, бір-біріңді жібітіңдер деген. Ал енді ол айттым ғой жаңа. Бұл бір соның бір себебі ғана да жаңа жыл. Ал енді қалған уақытта ол тоқталмайды. Иә. Бала шағамыз, артымызда өсіп жатқан іні қарындастарымыз одан да үлкен сыйлықтарға ие болып жатыр. Күніге сыйлық, жалпы жаңа күн оның өзі сыйлық та Құдайдың бізге. Иә, иә. Сондықтан соны сол нәрсені көңіліне тоқта білсек, өзіміз тоқсақ өмірдің бәрі сыйлық қой. Тамаша. Күніге сыйғы қазірдің өзі сұхбат беріп отқанның өзі бұл осы күннің сыйы да, осы датаның сыйы да, осы күн. Уақыт тағат таппайды, қанатын қақпай. Өмір болар ма тәтті, бір көткен шақтай. Рауан, енді өткенде бір кітапты оқып отырсам, Бауыржан Малышұлы атамыз айтты, қазақты адастырған екі кінә бар дейді. Біреуі жалқаулық және көшпенді қазақ деп айтыпты дейді. Меламинге сол сияқты орынсыз айып тағылып көрді ма? Жалпы бұл қазаққа тағылған айып. Қазақты жалқау немесе көшпенді деп жүргендердің тарихтан ешбір хабары жоқ. Жаңандай ілімді, білімді білмейтін адамның жас ұрпақтың еңсесін езу үшін айтылған сыни пікір депті Бауыржан атамыз. Енді бұл айтылған сөз бір қазақты бір сөгіту емес, бір-бірін бір жеку емес. Біз қазақ өзімізге тиеді деген, бірдеңке болса қазақ болса өзіңе тиеді деген сөздер бар. Жоқ, оның барлығы өзіміздің кемшілігімізді түзеу мақсатында айтылған сөз деп білемін мен. Сондықтан әрбір нәрсенің сөз сүйектен өтеді деген бар ғой. Иә, иә. Сондықтан оның мысалы әрбір мысалы кемшіліктің бір түзетілуіне арнайы бір қолданатын терминдер, мысалы арнайы бір қолданатын бір сөздер болады. Өзіңе қатысты қылып айтасың мысалы, біреуге деген жеткізу үшін деген сияқты. Сондықтан қазақ болсақ, біз көшпенді қазақпыз. Жаңа бізде мынандай кемшіліктеріміз бар деген нәрсе. Енді Абай атамыздың сөзін алсаң, барлық қара сөздерінде бір тікелей түсінетін болсаң қазақты жамандаған сияқты. Жоқ, олай емес, керісінше. Керісінше біздің кемшіліктеріміз түзетілсінші деген мақсатта айтылған нәрсе. Жалпы мысалы шариғаттың өзінде де адамзаттың мысалы қандай мысалы адамзаттың кемшіліктерін айтады. Иә. Yeah. Осындай жағдайда осындай болады. Күнәға батады, мынандай жағдайда құтқарыласыңдар деген сияқты. Сол сияқты бұл қазақтың сөздерінің өзі сүйектен өтеді. Иә. Яғни ол дұрыс болсын, мәдениетті болсын, басқа шетелдерден қалмасын. Яғни біздің осыны айта отыра кейбір жағдайда біздің құндылығымызды да асыра сілтеп отыратын кездері болады. Осылардың бәрін мен осылай түсінемін. Ойым. Тамаша. Енді меламинге қатысты, мысалы, өзара өздеріңізді сынайсыздар ма? Жалқаумыз, жұмысымыз кейде осылай болып жатыр. Сенің кішкене неңнен мүмкін болмаса, сенің дұрыс жоспар құрмағанына деген сияқты, бір үйдің балалары да бір-бірін кейде айыптайды ғой. Сол сияқты бола ма сіздерде ондай? Ондай болады. Яғни
бұл команда, да? Иә. Yeah. Меломен деген жалпы топ ол команда болып саналады. Командада бір ниет, бір мақсат, бірдей атсалысу, бірдей қызмет атқару болмаса, міндетті түрде ол ақсайтын жерлер болады. Ол барлық топтың басында болады деп ойлаймыз, ол біздің де басымызда бар. Кемшілік жерлеріміз бар. Жалпы өнерпаз адамдарды кейде өзім бақылап қараймын. Кішкене бізде сәл ұйқыға құмар, одан кейін сәл бір бізде барлығы жақсы болып кетсе, бірден жаңағы босаңсып кету біздің бойымызда өте жиі кездеседі. Дұрыс, дұрыс. Бірақ қазіргі таңда осымен әлі күнге шейін күресу үстіндеміз. Осы жақында бір нәрсе түсіндім. Жалпы ер азамат өмірге келгеннен кейін оның жалпы өмірдегі мақсаты тек қана түзде жүріп қызмет ету. Бала шағасының қамы, ата-анасына деген қызмет. Қандай бір кейде мысалы айтып жатады ғой, бай болу керек, барлық жетістікте болу керек деп. Енді оның барлығы, енді ондай ағаларымызды да көреміз, қарап отсаң, қандай жетістікке жетіп отсаң да әрбір, мысалы Алтынбек Қорғызов көкеміз, былайша айтқанда өнердегі тұлғамыз. Ол кісінің өзі әлі күнге шейін миы өте керемет жұмыс жасайды. Былайша айтқанда не деген мысалы стратегия, не деген жоспарлар құру, біз ол кісіні әлі күнге шейін сабақ аламыз. Сонда қарап отсаңыз, қандай-қандай жетістіктер, қандай-қандай белестерден асты ол кісі, қандай-қандай белестерді бағындырды, бірақ әлі күнге шейін өзін түзде ұстайтынын көріп, кейде сабақ аламыз. Сондықтан мен түсінгенім, ер азамат қалай, қандай жағдайда жүрсе де оған босаңсып жүру деген өмірінде жоқ нәрсе екен. Тек қана қызмет ойлану, ілгері қарай жүру. Алтынбек көкені жақсы еске салдыңыз. Сіздің әлгі пародия салатын өнеріңіз бар еді ғой. Қазір тамақ ауырып тұрған жоқ, көкеміз ренжімейді. Бір үнемі айтатын ақылмен бір пародия көрсетіп. Бала-бала-бала-бала-балай, сықала-чала-чала-чалай деп айтатын ғой көкеміздің. Иә. Ассалаумалейкум көке деп көкеге амандасын. Қалай балам ей? Енді даусым кішкене келмей тұрған шығар. Көбіне ол кісінің көкемізге еркелейміз біз. Немере шәкірттерім деп ол кісі қарайды. Жалпы меломен жайлы ол кісінің жазған әні бар. Әрқайсымыздың атымызды атап естігенсіздер ма? Тамаша, керемет. Меломеннің соңғы шыққан әндеріне қарап, шынымен той көздеп кеткен ба деп қаламыз кейде. Әлгі екі жүрек естідік. Тамаша ән, ұлдың жағында да, қыздың жағында той болса да тыңдауға болады. Құдалардың бәйек болып күтіп жүргені. Тамаша. Шынымен де той көздеп жүрсіздер ма? Енді ол табыс көз ғой, жасыратын түгі жоқ. Енді екі жүрек деген ән, жалпы ғашықтар жыры деген Досмұқасан ағаларымыз шырқаған ән бар ғой. Былайша халық әніне айналып кетті деп айта аламыз оған. Сол әннің осы қазіргі таңда, осы заманауи тұрғыда бір ізін тапса екен. Көп, расымен тойға барған жағдайда шетелдің әндерін ақбибі билеп отырады жастар. Соған қарайсың да кейде ойлайсың, неге біздің қазақта мұндай ән жоқ па? Неге біз осындай ән жазбасқа? Деп осы екі жүректі біз арнайы Бауыржан ағамызға тапсырыс беріп жаздырдық. Иә, ол той көздеп жатқан сияқты көрініп жатқан шығар. Той көздемей жатқан әнші жоқ шығар деп ойлаймын. Әңгіме қайда жатыр? Ол да бар. Біріншіден жалпы мақсаты, негізі жазылғандағы мақсаты шындығына келгенде ол ғашықтар жыры әнінің жалғасы болсын үшін мақсаты жазғаны. Біз бұл әнге арнайы бір сапалы түрде бір қазіргі таңда бір қазіргі жастарға бір біздің бабаларымыздың ғашықтығы қандай болған, қазақтың тойы қандай болған деген мақсатта бейнебаян түсіреміз деп көздегенбіз. Сәл жоспарымыз сай келмей жатыр. Болашақта түсіріп те қалуымыз мүмкін. Негізгі жазылған мақсаты ғашықтар жыры әнінің жалғасын тапса екен деген мақсат. Керемет. Енді жақында демей ақ қояйыншы, ертеректе бір әңгіме естігем. Меломен продюсерлеріне қарыз болып қалыпты, тіпті қарыздарын қайтару үшін көліктерін алып алыпты дейді. Рас па, өтірік па?
көліктерін алып апты дейді. Иә. Жоқ, ондай болған жоқ. Көліксіз қалғандарыңыз жоқ па, тараларыңызда мүмкін соған байланысты шыққан қауіп сет. Әлде рас па? Рас сияқты ғой. Енді продюсерге қарыздар ол көлігін сатты дейді ба? Сатты демейді, көлігін қарызын қайтара алмағандықтан продюсер көлігін алды. Көлікпен дүниеде алды жөн көріпті де ақшалай қарызын ала алмағасын. Енді продюсер деп жалпы Меломен тобында екі ақ продюсер болды ғой. Біреуі Жанна Абуова әпкеміз, қазір Бауыржан ағамыз. Қарыз болып көлігін алып апты деп жаңа Жанна Абуова әпкемізді меңзеп атқан боларсыз, бірақ та негізінде біз әлі күнге шейін қарыздармыз ол кісіге. Неліктен? Өйткені ол кісі бізге ең бастысы адами мейірімділігін төкті. Біздің өнерімізге өзі бір өнерпаз болса, бір өзіне күш жұмсағандай, өзіне бір энергия жұмсағандай еңбегін салды. Соның өзі үлкен бір биіктікке тұрарлық ол кісінің бізге деген еңбегі, біз әрқашанда бағалаймыз. Ол рухани тұрғыдан, ал материалдық? Материалдық тұрғыдан ондай болған жоқ. Ол кісі бізге енді салған қаражатын айтатын болсақ, саны аямайтын шығармыз. Енді ол кісіні өзіне аям, бірақ біраз Меломен тобы шыққан кезде біраз қаражат салынды бізге. Оның барлығын біз мысалы арамыз ажырағаннан кейін оның барлығын қайтарыңдар деп басқа продюсерлер сияқты жаңағы сотқа беріп, болмаса бір жолымызды кес-кестеп бір аяқ шалушылық жасаған жоқ, керісінше адами тұрғыда өзінің басында бізді адамгершілікпен қабылдағаннан кейін адамгершілікпен шығарып салды. Тамаша, бір сұхбатын... Сол кісіге өте қарыздармыз. Иә, әлде өтелмеген рухани адамгершілік қарыздар. Иә. Жаңағы сұхбаттарыңызды көргем, енді Меломеннің бүкіл әндерін Жанна Булованың проекттері орындайды. Меломен енді орындау құқылы емес деген еді. Бұл мәселені қалай шештіңіздер? Әлде ол өткінші ашудың шарпы батқан сәті ма, кейін баяу басылды ма? Пендешілік барлық адамда бар ғой. Yeah. Пенде болғаннан кейін қандай оймен болғанын білмеймін. Расымен де біздің әндерімізді, ол кісінің уақытында жазылған әндерімізді айтуға тыйым салды. Кейін біз алдына барып, мән-жайы түсінісіп, былай шыққанда барлық қайтадан орнына келді. Енді ашу үстінде не болмайды? Иә, бәрі болады. Ол кісі біздің бастығымыз болған. Сондықтан да бастық болғаннан кейін бағыну керек деп. Иә, әр нәрсені айта алады. Иә. Сондықтан да әнді жаңағы айтпайсыңдар деп бізге тыйым салғаны болды. Бірақ барлығын қайтадан жаңағы адам тұрғыда шешіп алдық. Айта бересіздер. Бірде бір әнін қалдырмай айтамыз ғой. Тамаша. Енді әйел кісіге бағынған дұрыс па екен, ер кісіге бағынған дұрыс па екен? Тек продюсер демей ақ қояйықшы жалпы. Басшылық қарым қатынас. Бісміле. Бағыну. Отбасы мәселесінде әдетте әйел адам емес, ер адамға бағынады. Қызмет бабында соның орнын ауыстыру қаншалықты? Қызмет бабында ақиқатында әрине еркекке бағынған ол дұрысырақ. Өйткені ер адамның жаратылысы, ол табиғаты соған сәйкес келеді. Мен жаңадан бері сыртта серуендеп сұхбаттасқанбыз. Өзіңмен іште сұхбаттасайық, біраз жаурадық қайраш. Жігіттер ойларын айта алды ма? Айта алды. Барынша. Оны енді көрермен берсе көре жатар. Енді айтып жатады, күйесіз қазан болмайды, қайғысыз адам болмайды деп. Меломен сахнада жарқырап жүргенімен бір жасырын мұң сырлары бар шығар. Топтың үлкені ретінде өзің бір айтарың болса. Енді расымен де ойлап қарасақ, Меломен тобына 10 жыл болып қапты. Құдай қаласа, 2018 жылы 9 жыл болды. Кейгізде ойлап қоямыз, мүмкін өзіміздің жеке концертімізді 10 жылға толтырып береміз ба деп. Бірақ жоқ, оған енді әндер көбейіп кетті. Әндер жақсы-жақсы әндер шығып жатқаннан кейін неге бермеске? Әрине. Болмайтын адамдар. Болмайтын деп айтуға болмайды, көп топырақ шашпаймыз, бірақ бір
Қатты халықтың аузында жүрмеген әндер, әншілер болса да, бір өздерінің кештерін беріп отқан кезде, бірақ ішін ашайды екен. Себепті, 9 жылдың ішінде әрине біз біраз жұмыс істедік, ол қиыншылық еш нәрсе болмайды мысалға. Ең бастысы мен ойлаймын осы, Қазақстанда адамның әр азаматтың, азаматшалардың өзінің баспанасы болса, ол ең бақытты, ең бай адамды өзінің керек деп ойлаймын. Солардың бірі біз болдық, мен Аллаға шүкір, қазір міне 2 жылда, содан кейін 2 жылда мен осы биыл Аллаға шүкір баспанаға қол жеткіздік. Өзіміздің бағанағы өнерге жанашыр ағаларымыз өздері келіп бізге пәтерді, яғни сыйға тартты. Тамаша. Не деген жомарттық? Иә, Аллаға шүкір. Тамаша. Енді оның қайтарымы ретінде, қарымтасы ретінде ауыр жүк артып алған жоқсыздар ма өздеріңізге? Енді ол кісілерді біз енді баядан жақсы білеміз. Содан кейін ол кісілердің бір қуаныштары болса, қайдағанда біздің қолымыздан келетін өнер. Біріншіден, бұл барлығы өнердің арқасында деп ойлаймын. Біздің өнерімізге риза болғандықтан. Ол кісілер бізді қашан сұраса да, бауырларың өлсе әр қуанышына табыламыз. Сондықтан да өздері де айтты, енді қолдарынан келгенше жасап, сенбісіндерге берсек, өздерінің бір ақша жиналған кезде бересіңдер деген сияқты. Бірақ олардың сыйы ретінде жартылай. Яғни біз сол үйді жарты бағасымен алдық деген сияқты. Енді тегін алсақ тегінде болмайды, ешнәрсе суды сұрауы бар. Тамаша, дұрыс айтасың. Сондай болды. Керемет. Жалпы оның өзі сіздерге деген мейірім, жанашырлық сияқты, иә? Е, бір жанашырлық, өнерге деген құрмет деп ойлаймын өзімізде. Енді Аллаға шүкір, Құдай тағала бойға өнер бергеннен кейін соған өнерді құрмет деген азаматтар сондай көп болсын деп ойлаймын. Пайғамбарымыз айтады, мейірім көрсетпегенге мейірім жоқ дейді. Мүмкін сіздер жан жақтарыңызға барынша қолдан келгенше ізетті іні ретінде танылғаннан кейін ағалар сөйтіп қамқорлық танытқан шығар. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз, иә. Небір жетімдерді көресің, небір жесірлерді көресің, бағанағы ата-анасын тастап кеткен бала адамдарды көресің. Соларды көрген кезде расында кей кезде ішім жылайды. Мысалы, есімнің алдында зейнет жасында қайыр сұрап отқан аталарды көргенде қандай күйде боласыз? Ол кісілердің балалары қайда мысалы? Бір кезде расымен де ол мейірімділік адам болғаннан кейін, жүрек болғаннан кейін әр адамда болу керек деп ойлаймын. Мысалға мен өз басымнан өткен бір оқиға бар. Ораза кезінде. Ораза кезінде осыдан 2-3 жыл бұрын көшеден өтіп бара жатсам, өзіміздің есік алдынан өтіп бара жатсам, дворда бір үлкен кісі, ата. Жасы бір қателеспесем 75-80 шамасын. Сол кісі бағанағана мусор бар, мусорды ақтарып, қолын салып жатыр, бірақ киімі таптаза үстіндегі. Соны ойландым да, бұл кісі неге соншалықты мынандай киіммен, мынандай жаспен, неужели бұл кісінің ұрпағы қайда, балалары жоқ деп. Сөйттім де барып сол кісімен амандастым. Ассалаумағалейкум ата, бұл жай ма? Неғып жүрсіз бұл жай? Сіз жүретін жер емес қой, мысалы. Мүмкін сіздің қолыңыздан, мүмкін сізге бір нәрсе керек шығар, мұқтаж жан шығарсыз, егер жан жақтан. Мен сізді мысалы бірінші көріп тұрмын, өзім дорда тұрғаннан кейін, бірақ именно сол кісіні көріп қалғаннан кейін, бірінші рет көргеннен кейін. Ол кісі сол кезде өзінің жайын, өзінің өмір мағынасын түсіндіре бастады. Сол кездегі сөйтсем, ол кісінің балалары жоқ екен. Балалары жоқ екен. 4 баласы болған, 4 баласы бірдей өзінің тірі кезінде көз жұмған. Сол үйінде әжесі бар екен, апасы, апа дейді ғой, әйелі. Сол апаны менде барып, қалай тұрастыр, қалай тұрастыр, жағдайын бәрін білдім. Кірсем, енді үйлерін айта алмайсың. Үйлері, жағдайлары жоқтығы былай тұрсын, тамақтары дұрыс емес. Сөйтсем, ана мусордан жиналған памперстерді алады екен де, сол өзінің әйеліне, сол бағана апамыз сәл ауырады екен, соған қойған екен. Бүгіндегі мен жүрегім ауырған соншалықты, сондай адамдар бар екен, сондай кісілерді неге осы біздің жоғары жақтан қарамайды деп ойладым.
жоғары жаққа бардық. Мен өзі отан соғысының ардагерімін дейді. Мен неше рет есік қақтым, маған соң өзі жылап айтып отырды. Сөйтіп те біз ай сайын ол кісіге ақша беріп тұратын болдық. Бірақ біраз уақыттан кейін өкінішке орай бірінші апа қайтыс болды, одан ата қайтыс болды. Тоқ бала аш баламен ойнамайды дейді. Қарасам енді сол кезде мен көзім жетті де, біздің Қазақстанымызда сондай адамдар бар екеніне. Сондай жалпы көрсек, ондайды қолымыздан келгенше көмегімізді көрсетіп жүрген дұрыс деп ойлаймын. Әрине, дұрыс айтасың. Не деген әсерлі оқиға. Ойланып кеттім арасында да. Біз мынау ата-әженің қолында бар кезде немерелері ата-әжелеп тұруға, жанынан табылып, жаңағы зейнетақысын алып тұруға ғана бар сияқтымыз кейде. Мың сұлудың арасында ең сұлу жаным. Иә, биыл жыл қорытындыланғалы тұр. Алла сәтін салса, 2017 шығарып салып, 2018 қарсы аламыз. Биылғы жыл сіздің топ үшін оңай болмады. Бірнеше соққы алдыңыздар дегенмен, сүрінгеннен нәтиже алып, алға ұмтылып келе жатырсыздар. Туғандар да бір-бірімен бір жүрмейді. Иә. Бірге тумақ болғанмен бір жүрмек жоқ. Тумақ болғанмен бірге жүрмек жоқ дейді. Сондықтан да ешкімді кінәламаймыз. Барлығы Құдайдың Алланың қалауы. Бір-бірімізді кешіріп те қойдық, содан кейін биылғы жыл расымен де бізге қиын болды. Бірақ керісінше сол бір қарқынды жұмыс істеуге бізге жақсы бір мотивация болды. Бұл айтқан кезде, өйткені біз былтырғыдан қарағанда, оның алдыңғы жылдардан қарағанда биылғы жыл біз үшін біздің жұмысқа деген ынтамыз артық. Айтқанда екі есе жұмыс істедік біз. Білейім солай жұмыс істесек, мен ойлаймын қандай әнші болса да жақпай еңбек етсе, тілесе, Құдай берілгенге береді дейді. Бүгін жетістікке жеттік деп ойлаймын. Құдай қаласа сол жетістікке жетуіміз Алла тағала нәсіп етсін. Керемет. Осы күнге де шүкір ғой. Шығарып сау